Бірде 70 бойым бар. Атқарып жүрген тойым бар. Қорада дәл өзім сияқты көп сөйлейтін ойым бар. Сіздердің осы қуаныштарыңызды атқарсам деген ойым бар. Киелі Қазығұрт ауданы тумасы, Шымкент қаласының асабасы, Сапар деген асаба өнердегі әнші ұлдарыңыз болады. Көңіл келгенше жақсылап қуанып отырыңыздар. Бүгін міне мен әпшем өте көрегенді елдің қызы келдеген көрсетіп сіздерді бірінші шаңырағына кездіріп одан кейін дүбірлетіп тойхананың төріне қарай деп отырамын. Бұның өзі үлкен қуаныш сый деп білеміз. Алла тойдан қуаныштан айырмасын. Бар болыңыздар, бай болыңыздар. Өздеріңізді жақсылардың алдында әңгіме отырған бізде арман жоқ. Осы керемет қуанышты күндеріңіз ешқашан таусылмасын деген ниетпен жақсы адамдардың құрметіне жақсы адамдарым деген тамаша сіздер. Келеміз тойға, қол-қоламызын негеміз айға, күш қабағындай, құс қанатындай, мейірім қайда, береке жейтін базарың қайда, иман мен дәстүр ғажабың қайда, әр қазақ менің жалғызым дейтін, қазағым қайда, жақсы адамдарым, кетемесіңдер бажадан бәрің, бес күн өмірде жасалсын ылғи, жақсы малдарым, жақсы адамдарым, кетемесіңдер бажадан бәрің, бес күн өмірде жасалсын ылғи, жақсы малдарым, жақсы адамдарым. Құдай қаласа жас келінге сіздердің жолдарыңызды берсін, сіздердің жақсы жүріп өткен өмір жолдарыңызды нәсіп етсін. Құдай қаласа осы жерде айтқан тілектеріңізді Алла қабыл етіп, алдағы уақытта, алдағы жылы әдемі бесікті алып келуді Алла нәсіп етсін. Құтты болсын, қуаныш құтты болсын, қуана білгенге құт қонады, бағалай білгенге бақ қонады деген қазақпыз ағай. Біз енді мынау өздеріңіздің көңілдеріңізді көтерсек деген ниетіміз бар. Әр адам өз көңілінің патшасы екен. Осындағына қолдау білдіріп, шапалақ қонып жатқан жандардың үйінде ағайын қойып қуаныш болсын. Сіздер құрметтеріңізге мәнді жағдайды. Өлең айтылсын, ана жаның жасырсын тез қалсын, басқа тойны тойламасаң тойлама, еректі жастың бақыт тойы тойлансын, басқа тойны тойламасаң тойлама, еректі жастың бақыт тойы тойлансын. Қона деген қашанда сөйлесімде алтын қойыр мақсанда шаңыраққа ие болып қалады қолындағы құл ғой жүрген қашанда шаңыраққа ие болып қалады қолындағы құл ғой жүрген қашанда